Астанада бес аспап қыз келіншектер марапатталды. Республиканың түкпір-түкпірінен келген олар өз қолдарынан шыққан бұйымдарды тағам әшекелерін көрмеге қойды. Онда қолдан тігілген дорба, әмияндар, дәмді тоқаштар, кептірілген көкөніс, жеміс-жидек, сырға моншақтар бар. Жалпы байқау бір жыл бұрын басталған. Оған өңірлерден 1,500-ға жуық әйел қатысыпты. Әуелі оларға кәсіпкерлікті қалай жүргізу керектігі оқытылыпты. Үйрену барысында кейбір жандар жобаға қатысудан бас тартқан. Кейбіреулері бизнес жоспар жасауды қиынсынса, енді біреулері тірлікпен айналысуға ерінген. Ал еңбекқор 10 қатысушыға 600 мың теңге қаржылай марапат көрсетілді. Бұл олардың өз кәсібін әрі қарай дөңгелетуіне сеп болмақ. Ең бірінші жоба бұл әйел жұмыссыз болу керек. Жұмыссыз әйелдерді қолдаймыз, себебі екіншіден ол бизнес жобасы жақсылап жазылу керек, жаңағы тиімді болып. Үшіншіден әйел ауылдық жерде болу керек.